Это проект большой. Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Бүгін бүкіл әлемдік туризм күні. Барлық саяхатшылар мен тур кәсіп мамандар күні атап өтілуде. Туризм экономиканың дамуына және халықтың байланыстарын нығаюына ықпал етіп қана қоймай, біздің алдымыздан зерттеу, қарым-қатына және өз-өзін тану сияқты шексіз көкжиектерді ашады. Бұл ерекше күнде әрбір саяхатшы мәдениет пен табиғатты қорғаудың елшісі екенін есте ұстаған жөн. Туризмді дамытуға үлес қосып, әлемді тануға ашық әрі қол жетімді ететіндердің барлығын құттықтаймыз. Ал енді қазақстандық туризм саласындағы сандар сөйлесін. Ұлттық статистика бюросының деректері бойынша, ағымдағы жылдың қаңтар-маусым айлары аралығында Қазақстанға 566,500 шетелдік турист келіпті. Бұл елге 515,800 шетелдік келген 2023 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 57,000 адамға артық. Жалпы алғанда елдің курорттары 1,800,000 келушілерді қабылдаған. Туристердің басым бөлігі оңтүстік Астанаға тиесілі. Алматы тау кластеры 1,200,000 туристі қабылдаған. Екінші орында 185,000 саны мен Маңғыстау курорттық аймағы. 143,000 туристі қабылдаған Шуше-Бурабай курорттық аймағы үшінші орында. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда өсім 11,2%-ті құрайды. Ал біз Қазақ Жография Республикалық қоғамдық бірлесігі ұйымдастырған ақпараттық тур аясында Ұлытау облысындағы туризмді зерттеуді жалғастырамыз. Ұлытаудың жүрегінде орналасқан сапар орталық және де бұл жерде бірнеше конференц-зал, ақпараттық зал, сонымен қатар шағын қонақ үй бар. Жүріңіздер көреміз. Сапар орталығы мұнда 2021 жылы пайда болды. Мақсат Ұлытау ауданында туристік қызмет көрсету нысандарын, аймақтың тарихи мәдени және табиғи мұрасын жинау арқылы туризм индустриясын құру. Бұл зал ақпараттық зал деп аталады. Бұл жақта негізгі мақсат келген туристерге Ұлытаудың ескерткіштері жайында, табиғаты жайында жалпылама ақпарат беру. Енді мына қарап отырсаңыздар, мына Ұлытаудың табиғаты, панорамасы, мына төменде тұрған екі балбал тас, біреуі түркі кезеңіне жатады, екінші қыпшақ кезеңіне жатады. Бұл оригинал тастар Ұлытау жерінен табылған. Жалпы Ұлытау жерінде осы Сарыарқа даласындағы ең көп осы балбал тастар табылған жер. Естеріңізге сала кетейін, 2022 жылы Ұлытау ұлттық паркі құрылды. Негізгі мақсат Ұлытау таулы дала массивінің экожүйелері мен табиғи кешендерін қалпына келтіру және сақтау, сондай-ақ өңірдің туристік әлеуетін арттыру. Бұл Ұлытау ұлттық паркіндегі жалғыз туристік соқпақ Әуле тау деп аталады. Қазір соған шықпақпыз. Ұзындығы 2 шақырым. Соқпақтың басталуы Ұлытау ауылына жақын жерде орналасқан. Қазір мұнда инфрақұрылымды жақсарту жұмыстары белсенді жүргізілуде. Бүгінгі таңда дәліз бен үлкен автотұрақ жасалған. Ембұлақтың өзінің неге пайда болғанын аңғарыңыздар. Бұл бұлақ таза, тұщы суымен ерекше және жергілікті тұрғындар мен туристер арасында танымал орын. Бастаудың суы пайдалы қасиеттерге ие, түрлі ауруларды емдейді деген сенім бар. Ембұлақтың айналасы таулар мен төбелер мен қоршалған. Бұл оны жаяу серуендеуге және ашық ауада демалуға өте ыңғайлы етеді. Көптеген келушілер мұнда тек су алу үшін ғана емес, сонымен қатар айналадағы пейзаждардың тыныштығы мен сұлулығынан ләззат алу үшін де келеді. Біз қазір таудың етегіне бару үшін осындай арнайы ұлттық парктің көлігіне отырдық. Сонымен ары қарай жетеміз. Таудың шыңына көтерілу шамамен 1 сағатты алады. Биіктігі 388 метр. Жолдың ұзындығы 2 шақырымнан сәл асады.
басы осындай орманнан басталады. Бұл жерде жанадай жемшедектер өсетін ағаштар остар соқпағы арқылы беткейге шығып тастардың үстімен жүреміз. Соқпақ тастармен белгіленген, сондықтан бағыт бойында адасып кетуіңіз екіталай. Исқанда керемет бұл арша. Негізі моншада қолданса, жақсы. Әулетаумен байланысты халық арасында көптеген аңыздар мен теориялар бар. Мысалы, кейбір ғалымдар Жошы хан мен оның ұрпақтары үшін бұл тау ата-баба мекені әуле ретінде құрметтелген. Бұл тауды әулие деп санайды жалпы. Енді ата айтып тұрғандай, әулие тау. Және жергілікті халық тау өзінің шыңына жақсы ниетпен, тілекпен келмеген адамдарды шығармайды деген сенім бар. Жолдың бірінші бөлігі биіктік сезілетін тік келеді. Соқпақ бойымен жотаға шығып, әрі қарай аяңдап, шыңға қарай жүре бересіз. Үлкен-үлкен тастар жатыр, сондықтан барынша қауіпсіздік ережелерін сақтап жүру керек. Және де өзіңіздің енді физикалық жағдайыңыз дайын болу керек, себебі шыңға шығу оңай емес. Шыңға апаратын жол өте қиын болуы мүмкін, дегенмен ол саяхатшыларға әдемі табиғи ландшафтлардан, соның ішінде жасыл төбелерден, жартасты түзілімдер мен сирек кездесетін өсімдіктерден ләззат алудың бірегей мүмкіндігін ұсынады. Жолда сіз тоқтап, суретке түсу үшін көптеген көркем жерлерді кездестіресіз. Тауға күз келді, алтын күз келді, және де бұл жақтың күзі күнтізбелік күз деуге болады, себебі қыркүйектің ортасы, ал барлық ағаштар сап-сары. Тауға саяхат бұл қызықты шытырман, бірақ оны толық сезіну үшін дұрыс дайындалу маңызды. Сәтті жорықтың негізгі ережелерінің бірі әрине тиісті киім. Тауға шыққанда сәйкесінше киінуді ұмытпаңыз. Міндетті түрде өзіңізбен бірге күннен қорғайтын бас киім, жылы күртеше, сонымен қатар ыңғайлы аяқ киім және де күннен қорғайтын крем жайында ұмытпаңыз, тіпті күзгі уақытта да. Ұлытау тауларының ең биік нүктесі теңіз деңгейінен 1131 метр биіктікте орналасып, елдің түкпір-түкпірінен зияратшыларды тартады. 400 метрге жуықтық биіктікке шығу керектігіне қарамастан, олардың саны жыл сайын артып келеді. Археологтардың айтуынша, тау қола дәуірінде киелі сипатқа ие болған. Шыңға деген қызығушылықтың себебі биіктігінде 7 қасиетті соплардың зираты бар. Олардың көпшілігі емшілер болған деседі. Сондай-ақ, наным бойынша мұнда сиқырлы қасиеттерге ие үңгір бар. Жалпы аймақта болсаңыз, міндетті түрде тілек тілеп, әуле тауға көтеріліп кетіңіз. Ал біз таудағы белсенді серуеннен кейін демалу үшін этноауылға келдік. Өзім Астанадан келген, 3 жыл бұрын осы жерде дамытамыз деп, өзім туған жеріме келіп, осы жерді көтереме деп келдім. Сондай қана міне, Құдайға шүкір, 5 киіз үй қойдым, міне кафені аштым, евро туалетті аштым. Мұнда туристер тамаққа тапсырыс бере алады, киіз үйде түне алады. Бағалары қол жетімді. Мысалы, бір адамға қазақ үйде қону 2000 теңгеден басталады екен. Мына жерде үлкен проект жасаған. Мынан артында жаңағы домиктер салам ба деп, бассейн салам ба деп, біраз нелер. Адамдарды привлекать етіп көріп, шында көгенде бәрін ойын жасаған, бірақ та енді господдержка жасалмай өте қиын екен. Ұлытауда Қазақстанның көптеген шалғай аймақтарында сияқты туризм саласында жүрген кәсіпкерлер көп емес. Бұл өңірдің қашықтығы мен инфрақұрылымның жетіспеушілігін қоса алғанда бірқатар факторларға байланысты. Дегенмен дәл осы бастамашыл адамдар туристік индустрияның дамуына негіз болады. Ұлытауды тартымды туристік бағыт ретінде дамыту үшін жергілікті кәсіпкерлерді қолдау өте маңызды. Сарлығаулы
орнына жақын жерде тарихқа аты жазылған ұлы жаулап алушымен байланысты өте керемет орын бар. Дәл осы аймақтар арқылы 1391 жылы Мавренахр билеушісі тарихқа Темірлан деген атпен белгілі ұлы әмір темір өтті. Дәл осы жерде алтын шоқы төбесінде ол өзінің алтын орда мен Тоқтамыс ханға жорығының жалғыз құжатты айғағын қалдырған. Енді кіреберісінде тас қалдырған, бұны ең бірінші тапқан Қаншемонт Сәтбаев 1935 жылы. Торысы 35 жылы бұның Эрмитажының бір топ ғылыми қызметкерлер өзіне алып кеткен болатын. Қазақстанда түп нұсқасы сол Эрмитажда тұр. Бұл жерде енді 36 жылы бұған жаңағыдай расшифровка салынды. Поппы деген ғалым жасаған екен. Сөйтсе ол жерде видео жазылды екен. Бисмиллахи рахмани рахим, қой жылы арайы Тоқтамыс хан Тұранның әмірі Әмір Темір 200 мың әскерімен Тоқтамыс ханға баратыр. Аллахым бізді бұл жолда қолдасын, бұл тас кейінгі ұрпаққа мұрауып қалсын деп жазып кеткен екен. Бір нұсқа бойынша ол өзінің әрбір жауынгеріне төбенің басына бір-бір тастан көтеруді бұйырады. Осылайша тас қорған түзіледі. Оның қасына қолбасшы белгі қоюға бұйрық береді, яғни жазуы бар алып тас орнатылады. Кейбір директорды 200 мет, кейбір директорды 300 мет әскермен Тоқтамыс ханға жорыққа баратқан кезде осында тас үйдірді, ортасына жаңа балыққан дейсі. Сол балыққанда керек өзіне әскеріне қажетті мысты балықтап алған екен. Ғалымдардың пайымдауынша, бұл пеш кенді бастапқы өндіруге арналған. Мұның дәлелі үрлеу алаңдары мен балқытылған тастардың көптеген түрлері. Қадірлі орындардың бірі бұл әрине хан ордасы. Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлаған кезде 2015 жылы бұл жерде хан тағының имитациясы орнатылған болатын. Қазір сол таққа отырамын. Хан ордасы атауының артында не жатқаны үлкен мәселе. Бір-біріне іргелес екі шаршы білік. Олардың біреуі екіншісінен сәл үлкенірек. Біздің заманымызға дейін сақталғаны осы ғана. Бекініс қабырғасының бір бөлігі тақ, және мұнда түрік қағандары мен қазақ хандарының ордасы орналасқан деген мемориалдық тас. Қалашықтың жанына бертін орнатылды. Осындай ханның тағы. Бұл жердегі таста қазақ руларының таңбалары. Қазақстандық тарихшы Әлкей Марғұлан бір кездері 15-ші ғасырда көшпелі өзбектер мемлекетін басқарған Әбілхайыр ханның ордасы осы жерде болған деп есептеді. Кейбір ғалымдар бұл жерде бір кездері Ұлытау бекінісі жұмыс істеді деп санайды. Оны ресейлік қазақтар 1845 жылы құрған. Бірақ қалашықтың жанында орнатылған тақтайшада 9-11 ғасырлар деген жазу бар. Енді көп кісілер сұрақ қояды, жалпы неге осы хан ордасы Ұлытауда орналасқан деп. Мысалы, Шығыс Қазақстанда, Алматы жақтарында бұдан да әсем, бұдан да табиғаты керемет жерлері бар. Неге осы Ұлытауға кеп хан ордасын тіктеген деген сияқты. Оны тек қана бір ғана мысал бар. Егер расымен де Шығыс Қазақстанда болмаса, Алматы жағында или Көкшетауда болатын болса, хан ордасы анау, мысалы, Шығыс Қазақстанда болды деп есептеңіздер. Батыстағы қазақтар Шығыс Қазақстанға барғанша қиналып қалады ғой. Ал Ұлытау бүйтіп Қазақстан картасын ойшалып қарайтын болсаңыздар, оңтүстігінен солтүстік, шығысына батысына бүйтіп екі линейка жүргізетін болсаңыздар, сол екі жаңа таяқшаның түйісетін жері осы Ұлытау жері екен. Ұлытауға саяхат ұмытылмас әсер қалдырып, көптеген жарқын эмоциялар сыйлайды. Бірегей табиғи ландшафтылар мен бай мәдениетке толы бұл аймақ сізге керемет көріністерден ләззат алуға ғана емес, сонымен қатар дәстүр мен тарих атмосферасына енуге мүмкіндік береді. Біз керемет тауларды зерттедік, тарихи ескерткіштерді араладық және жергілікті тұрғындармен таныстық. Әр орын, әр кездесу біздің тәжірибемізді байытып, көкжиегімізді кеңейтті. Маған сеніңіз, мұнда келу керек, өкінбейсіз. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы. Жаңа бағыттарда жүздескенше аман, сау болыңыздар.